Әке тәлімі баланың бойтұмары. Бұл жолғы танымдық жиын осылай аталды. Мұндағы мақсат – отбасы институтын жаңа деңгейге шығару, жаңалық құндылықтарын насихаттау, аталу күнге тек мереке деп қарамай, ол бойында болу керек батылдық, жауапкершілік, шыншылдық сынды қасиеттердің қалыптасына ден қойылуы тиіс. Ақсақалдар балалардың әкелеріне қарап бой түзейтінін, қоғамда әкенің рөлі ерекше екенін атап өтті. Ер бала болса әкесіне елігіп, жүріс тұрысына қарап, істеген қимылына қарап, істеріне қарап, бала солай өседі. Сондықтан әкенің беретін тәрбиесі балаларға өте зор. Сондықтан ең бірінші әкесі анасына итеріп тастамай, баланың тәрбиесін өзі бітті уақыты болса, сол балаға тәрбиеруге көңіл бөлу керек. Жиынға қатысқан орта буын өкілдері де бала тәрбиесінде әкенің маңызы зор екенін айтты. Олар ұрпақ тағылымында әке тәлімі аса қажет дейді. Бала әкенің махаббатымен мейіріміне бөленіп өсуі керек. Жалпы қазіргі таңда әкенің рөлі деген дүние ол әсіресе жас әкелерге өте бір жауапкершілік деп білемін. Себебі қазіргі қоғамда балаларды көбінесе жаңағы гаджет тәрбиелеп жатыр, ғаламтор тәрбиелеп жатыр. Сондықтан әкелер балаларына баса көңіл бөлген жөн деп есептейміз. Сонымен қатар жаңағы бала көбінесе анасының қасында болады дейді ғой қазіргі таңда. Сондықтан әкелер жұмысынан бір уақыт тауып мүмкіндігінше бір кешке бір сағат болса да балаларға көңіл бөлген дұрыс деп есептеймін. Әкелер күніне орай облыс бойынша 90-ға жуық шара ұйымдастырылмақ. Оның аясында танымдық, мерекелік, ойын-сауық бағдарламаларын ұйымдастыру жоспарлануда. Аружан Таубек, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.